Жақында Астана қаласындағы нөмір 37 мектепте Астана бірге жарқын атты экофестиваль өтті. Іс-шараның мақсаты жас өрендерді отан сүйгіштікке тәрбиелеп, аймақтардағы экологиялық проблемаларды шешуді ғылыми тұрғыда қарастыру, сондай-ақ мектеп оқушыларының ізденіс жұмыстарымен айналысуына мүмкіндік жасау. Осы шараның аясында жастарды мынау қалдықтарды өңдеуге, жалпы энерготиімділік технологияларды үйлерге қалай орнастыру керек. Соның бәрі бүгін өте жақсы конкурс ретінде өтіп, өздеріңізді көріп жастар, қанша жастарды да өздік болып тұр. Бүгінде экология тақырыбына әлем елдері ерекше назар аударған. Себебі қоршаған орта адамзаттың ажырамас бөлігі. Осы орайда Астана қаласының әкімдігі аталған шараны ерекше ықыласпен қолдап отыр. Жиынға 21 мектептен 220 оқушы және 80-нен астам ұстаз атсалысты. Елордадан бастау алған фестиваль еліміздің өзге өңірлерінде жалғасын таппақ. Бұл экологиялық фестиваль әрине оқушыларға шығармашылығын дамытуға және ұстаздар көп мүмкіндік беріп жатыр. Ұстаздардың тарапынан және осы ұйымдастырушы тарапынан да көптеген жаңағы көмек көрсетілді. Экофестиваль аясында Астана қаласының үздік дизайнерлерінің қатысуымен эко сөмкелер жасалып, пластик, шыны, қағаз қалдықтарынан көркем суреттер құрастырылды. Осылайша шара қатысушылары болашақта қалдықсыз технология саласына тың жаңалықтарын енгізуді жоспарлап отыр. Өндіріс революциясында жүзеге асыратын осы жастарымыз, бұлар осындай жаңа технология бейінді болу керек, цифровизация деп отырмыз. Осының бәрі осы үлкен шараның аясында әлбетте 5000 оқушыларды біз тартамыз деп отырмыз. Табиғат тазалығы денсаулығымыздың кепілі. Тазалық сақтаудың түрлі тәсілін меңгеріп жатқан, талабы мол жастардың болашақта білікті маман боларына сеніміміз мол. Санат Ілияс, Еркебұлан Ерболат, Асыл Арна, арнайы Астанадан.